Эй-эй, бәлтарза қайырлы күн. Бүгін менің қолымда осылы шыққан осы жылдың жаңалығы Z Fold 3 телефоны жайында өз ойымды білдіретін болам. Не үшін өз ойым білдіремін? Себебі бұл телефонды мен бір апта ұстап көрдім. Со бір апта ұстап көрген кезде қандай плюстарын байқадым, қандай минустарын байқадым. Соның бәрін сіздерге айтатын болам. Ал енді достар, видеоны арға жалғастырмастан бұрын не істейміз? Әдеттегідей лайк басып кетеміз, себебі лайктарыңыз біздің осы секілді эксклюзив контенттердің шығуына алып айтқан кезде бізге мотивация береді. Қазақша алғашқы техноблогты қолдайық, достар. Рахмет барлықтарыңызға. Бұл телефон мен бір апта ұстап көрдім. Енді коробкасынан бастайын, сіздерге сәл қызық болсын. Коробкасында анау айтқан ештеңе жоқ. Әрине, әдемі коробка, деу емес бұрынғыдай. Әдем қышам ғана коробка, коробканың ішінде сол телефон, одан кейін скрепка и мынаның ішінде бағана документы және андай USB зарядчик, яғни Type-C зарядчигі бар. Одан басқа бұл жерде анау айтты қызықты ештеңке жоқ, сондықтан да коробканы шетке алып қояйық. Ал бізге ең қызығы мына телефон. Бұл телефон ең үлкен қызығы. Былай ұстасаң кәдімгі заманға сай смартфон, ал былай ұстасаң кәдімгі планшет десек болады. Яғни айтқан кезде, енді бұл телефонды планшет деп айтуға да болмайды, немесе кәдімгі смартфон деп айтуға да болмайды. Себебі бұл телефон өзінің бір арнайы бір бағыты бар сияқты. Бірақ бұл телефон осы жылы шығарған жаңалықтармен бірінші бөлісейін. Бұл телефонды жалпы айтқан кезде алдыңғы Z Fold 2-мен қандай артықшылығы бар, қандай жаңалық бар, вау деп айтатын. Сонымен қазір сізге айтатын болам. Бірінші жаңалығы бұл Z Fold-та S Pen қалам қолдануға болады. Яғни айтқан кезде былай істесең кәдімгі смартфон, ал былай жасасаң ашсаң кәдімгі планшет ретінде қолданып S Pen қаламымен сурет салсаңыздар болады, жұмыс жасасаңыздар, тағы да басқа сол секілді тапсырмалар орындасаңыздар болады. Одан кейін бұл телефонның екінші жаңалығы осы жылы шыққан. Біздегі алдыңғы камерасы көрінбейді. Қараңыздар, мысалдандай кезде көрінбейді. Бірақ кейбір сәттерде, кейбір бағдарлама ашқан кезде бұл алдыңғы камера сәл де болсын да көрінеді. Оны ескере кеткендер жөн. Бірақ ойын ойнау барысында тағы да басқа сол секілді бағанағы жоғары пикселді қажет ететін нәрселерін бәрін қолданған кезде мына жердегі алдыңғы камерасы көрінбейді. Вот сол екінші жаңалығы, ең үлкен болған жаңалығы. Тағы бір айтып кететін нәрсе, алдыңғы камерасымен өздеріңізді фотоға түсіру деңгейі өте нашар. Сондықтан да бұл жермен өздеріңіз селфиға түсіріп, видео түсіруге қолданудың керегі жоқ. Бірақ егер түсірем дейтін болсаңыздар, бізде екінші қосымша селфи камерасы бар. Яғни айтқан кезде мына жердегі осы камераны селфи ретінде қолдансаңыздар, бірақ мынаның сапасы өте жоғары. Ал мынаның сапасы, сөздің ашығына керек, мынаңкі нашарлау. Енді себебі түсінуге болады, себебі мына камераны дисплейдің артына тыққаннан кейін соның сәйкесінше сапасы да түсіп кеткен, сөзін ашына керек. Бірақ бұл камераны сіздер видео звонок ретінде қолдансаңыздар болады, түсінікті. Одан кейін судан қорғайтын IPX68 стандартына ие, бірақ шаңнан қорғамайды. Жалпы ашылмалы, жабылмалы смартфондардың ішінде алғашқы телефондар осындай судан қорғайтын стандартқа ие, соны айтып кете кеткен жөн. Одан кейін ерекше нәрсесі бұл, яғни экранмен жұмыс істеу барысы өте жақсы саған. Яғни айтқан кезде бірінші бізде жаңадан пайда болған тапсырма панелі, яғни айтқан кезде бұл жерде соңғы рет қолданған бағдарламаларыңыз тұрады, тағы да басқа соларды қолдана берсеңіздер болады. Яғни айтқан кезде ойыннан немесе жұмыстан шығып кетудің қажеті жоқ, сразу былай ашасыздар да сөйтіп қолдана берсеңіздер болады. Тағы бір артықшылығы, бұл телефонды сіздер көп терезелер режимді қолдана аласыздар. Бұл деген сөз не? Яғни айтқан кезде сіз мысалы YouTube-ты көріп отырсыз дейік, ал қосымша сіз астына Google-ды ашқыңыз келеді, яғни оны не істейсіз? Сіз Google-ға бөлек терезе ашудың қажеті жоқ. Google-ды басып тұрасыздар да, дәл осылай астына тастайтын болсаңыз, төбесінде YouTube, астында Google тұрады. Немесе тағы бір сообщение қойғыңыз келетін болса, төбесінде былай тағы бір сообщение қойыңыз болады. Яғни айтқан кезде бұл жерде 2-3 жұмысты бірдей бір уақытта жасалырсың. Яғни айтқан кезде яқты YouTube тұрсын, яқты WhatsApp тұрсын, яқты Google тұрсын деген секілді. Яғни айтқан кезде 2-3 нәрсені бір уақытта жасай аласыздар. Одан кейін бұл телефонда сымсыз қуаттандыру функциясы бар. Тағы бір артықшылығы, бұл жерде Flex режим орналасқан. Енді бұл режим біреулерге ұнауы мүмкін, біреулерге вообще қажет жоқ нәрсе болуы мүмкін. Ол деген нәрсе не ол? Просто былай телефонды, яғни айтқанда былай қолдану деген сөз ғой. Төбесінде мысалы камера, астында осындай функциялар тұруы мүмкін, немесе
PUBG деген ойын болсақ, ше, мысалы, PUBG ойын ойнап отқан кезде, мінекей, төбесінде PUBG ойыны астында яркісін көбейту, азайту функциясы, одан кейін дауысын көтеруге де осы жерде болады деген. Яғни айтқан кезде сіздер ойын алаңы тек қана мына жерде ғана жұмыс істейді, астында бағанағы нәрселер қолданылады. Түсінікті ғой? Бірақ бұл флекс режимі бүкіл бағдарламада бар деп айта алмаймын, тек қана осында YouTube-та бар, Instagram-да да бар, бірақ көпшілік бағдарламада әлі күнге дейін флекс режимін қолдана алмайсыздар, себебі олардың функциясында ондай нәрсе әлі қолданыста енген жоқ. Түсінікті ғой. Сонымен достар, осы Z Fold 3-тің ең үлкен деген жаңалықтарын айттық. Енді біз бұл телефонның плюстары мен минустарын айтайық. Сонымен бұл телефон бір қарағанда ебедейсіз ұстауға ыңғайсыз болып көрінуі мүмкін. Иә, мен де келісем, себебі мен де бірінші байқаған кезде телефон әдеттегі телефондар секілді емес, ені кішкентай, ұзындығы ұзын, одан қала берсе телефонның қалыңдығы да біршама. Енді айтқан кезде бір ыңғайсыз телефон шығар деген едім. Бірақ қолға ұстап көрген кезде сезім басқаша. Nokia кірпіш деген сияқты есіме түсіп кетті. Бір сөзбен айтқан кезде қолға ыңғайлы телефон. Одан кейін бұл телефонда бір қолмен аша алмайсыздар, міндетті түрде екі қол керек болады. Одан кейін бір барлығында мынандай бір сұрақ болуы мүмкін. Бұл телефонды жалпы айтқан кезде ашылып жабылу схемасы бұзылып қалмай ма деген сияқты сондай бір бәрінде сұрақ болуы мүмкін. Менде де болған, бірақ тест нәтижесінде бұл телефонды ашылып жабылу 200 мың ретке жеткен. Яғни айтқан кезде бұл телефонды кемі сіздер 5 жыл ұстай аласыздар. Бұл телефонның экранына келетін болсақ, экраны өлшемі 7:6, динамик AMOLED, 120 Гц-тік экран, яғни айтқан кезде үлкен ойын ойнау барысында, фильм көру барысында кәдімгідей комфорт аласыздар. Және тағы бір нәрсе, берді экранды қорғайтын Gorilla Glass Victus орналасқан. Тағы бір артықшылық, берді стереодинамик Dolby Atmos орналасқан. Яғни айтқан кезде сіздердің видеоларыңыздың дауысы немесе жалпы айтқанда телефон шығаратын дауыстың бәрі ерекше әдемі. Dolby Atmos деген, яғни айтқан кезде ең жақсы звук деген сөз ғой. Түсіндіңіздер ғой осындай нәрсе. Енді бәріміз күткен бұл телефонның процессорына келейік. Сөздің ашына керек, бұл жерде ең мықты, ең соңғы шыққан Qualcomm Snapdragon 888 процессор орналасқан, және 12 ГБ-тық жазу және 256 ГБ-тық жадысы бар. Енді 512 ГБ-тық жадысы бар телефонды алсаңыздар да болады, оның бірақ сәл бағасы қымбаттау. Бұл телефонда біз енді ойын ойнау барысында көрдік, жалпы батареясы, яғни айтқанда заряды, енді біз ойлаймыз, онан да ашылмалы жалмалы телефонда тез бітетін шығар деп. Алдыңғы бізде Z Flip телефонның батарекасы өте аз еді. И тез бітіп қалатын еді. Сөздің ашына еді, тез бітіп қалатын. Ал бірақ Z Fold-та бәрі керісінше. Бұл жерден де оған қарағанда көлем үлкен болған соң ба, батарекасы үлкен болған соң ба. Бұл жерде біз кәдімгідей, мен сағат 2-ден бастап ойнадым. Кәм тіс қашанға дейін шыдайды екен деп отырдым, бір жағын көзімді ауырып кетті, сағат 7-ге дейін бұл телефон шыдады. Яғни айтқан кезде, нақты уақыт айтқан кезде сағат 2-де отырдым ровно, и 6:50-де мына телефонның заряды өлді. Яғни айтқан кезде PUBG ойын тоқтамай ойнадым, и сол кезде 5 сағатқа, яғни өздері айтқанда енді примерно сол 5 сағатқа жетті. Яғни айтқанда ойын ойнау барысында 5 сағат мен PUBG ойын ойнай алдым. Маған енді бұл жерден камерасынан көрі, жұмыс істеу барысынан көрі, енді оның бәрі енді әркімге өзіне керек нәрсе ғой. Енді бұл телефонды маған ең қатты ұнағаны, енді планшет сияқты үлкен емес, бірақ ойын ойнау барысы енді кәдімгідей үлкен бір кайф аласыздар. Одан бөлек бағана жұмыс істеу барысын ыңғайлы жасап қойғаны бар, тағы да басқа сол сияқты бір функциялар бар. Оның қасында енді ол да бір керемет қой енді, бірақ маған қатты ұнағаны, маған білмеймін, ерекше осы ойын ойнау барысында кәдімгідей ерекше бір комфорт берді. Мінекей осындай бір артықшылығы бар. Келесі нәрсе ол бізде камерасы. Яғни бізде бірінші кезекте маңызды нәрсе телефон процессоры болатын болса, екінші кезекте бізде камерасы. Ол камерасы арқылы сендер фото түсіріп туысқандарыңа бір біле жібересің, немесе өзің инстаграмыңа керемет сторис салуыңа, керемет бір пост сурет түсіруіңе, естелік видеолар түсіруіңе, оның бәрін түсіруіне бір керемет камера керек. Енді бұл телефонның камерасын қарайық. Енді бұл Samsung-ты білесіздер, ең алғаш 108 мегапиксельдік камера шығарып, біраз маркетингі ход жасаған еді. Енді мегапиксел көтерсең көтеріп кете бересің ғой. Бұл жолы енді олар мегапикселдің санын көбейткеннен гөрі телефонның камерасының ішіндегі бағана матрицасына, яғни айтқан кезде ішкі жүрегіне көп көңіл бөлген. Сол жайында айтайық. Бұл жерде біз ешқандай жаңалық емес. Бұрынғыдай бізде бөлінген үлкен не емес, кішкентай ғана ықшам ғана
12 мегапикселден 3 камера орналасқан. Одан кейін келесі нәрсе бізде алдыңғы камерасы. Бағана басында айтып кеткенде алдыңғы камерасы 4 мегапиксел. 4 мегапиксел болғаннан кейін бұл жерде сені әдемі түсіреді деп айта алмаймын. Керемет бір селфи түсіруге, керемет бір видео түсіруге жарайды деп айта алмаймын, сөздің ашына керек. Бұны жалпы айтқан кезде бағанағы видео звонок ретінде қолдансаңыздар болады. Одан артығына қолдансаңыздар уже сапасы кетіп қалады. Z Fold 3 телефонның дисплейді жасырынған камерасы мен видео түсіру барысы сапасы осындай. Енді керемет болмаса да, бірақ нормал. Ал егер сіздер өзіңіз селфи түсірем дейтін болсаңыздар, бізде мына жақта тағы бір 10 мегапикселдік жақсы камера орналасқан. Бұл енді экранның артында тығылмағандықтан, бұл жерде сіздердің фото өздеріңіз селфиға түсірулеріңіз керемет сапада деп айтсақ қателеспейміз. Яғни айтқан кезде бұл жерде бүкіл функцияларыңыз, яғни айтқан кезде заманға сай смартфон түсіретін режимдердің бәрі сақталған, керемет фото түсіруге болады. Мына мысалдарды көрсеңіздер болады. Z Fold телефонының селфи камерасымен видео түсіру барысы. Тағы бір бұл телефонның бір камерасын бір қолдану бір артықшылығы, негізгі камерасының өзін сіздер селфи камера ретінде қолдансаңыздар болады. Енді көпшілік блогерлерді білетін шығарсыздар, телефондарын былай ұстап жүреді ғой. Негізгі камера сапасы керемет шықсын деп. Яғни айтқан кезде сіздер енді бұл жолы олар енді өздерін қалай түсіріп жатқанын білмейтін еді. Ал мына телефонда сіз өздеріңіз қалай түсіріп жатқанын білесіздер. Бірақ минус бар. Қолы кішкентай адамдар үшін мына телефонның еніне қолдарың жетпеуі мүмкін. Сондықтан да қол кішкентай адамдар бұндай нәрсе жасамаңыздар. Іш түсіріп отырып қолдан түсіп кететін болса бұл телефон. Енді түсініп отырсыздар ғой, байбайлап күйіп қаласыздар. Ал енді бұл телефонның минустарын айтайық. Енді қандай минустары бар? Енді бағана біз жоғарыдағы енді артықшылықтарымен қосып тағы да бір минустарын да айтып отырдық қой. Енді бірақ мынандай кемшілігі бар, мынандай кезде мынандай болады деген секілді. Бұл телефон ең үлкен екі кемшілігі бар. Мен байқаған. Біріншісі ол, бұл телефон егер бұзылатын болса, запчасть табу өте қиын. Бірақ енді бұл телефон бағасын естіген кезде, бұл телефон бағасы енді 1 миллион теңге тұрады. Ал 1 миллион теңге телефон алатын адамдарда олардың мүмкіндіктері зор деп ойлаймын. Олар кәдімгідей жоғары санаттағы, премиум класстағы осындай эксклюзив телефондар ұстайтын адамдар үшін бұл телефонның запчастарын табу қиын емес деп ойлаймын. Одан кейін бағана айтқан флекс режим көп бағдарламада қолдана алмайсыздар, бірақ алдағы уақытта бүкіл бағдарламада қолдана аласыздар. Просто ол уақыттың проблемасы. Біраз уақыт өткеннен кейін ол проблема шешіледі. Бұл екінші нәрсе. Одан кейін келесі нәрсе бұл телефон салмағы. Әдеттегі телефондарыңыз қарағанда бұл телефонда кәдімгідей салмақ бар. Яғни смартфонмен салыстырғанда. Бірақ планшетпен салыстырған кезде бұл телефонның салмағы жеңіл болып қалады. Яғни айтқан кезде бұл телефон не смартфон емес, не телефон емес, не планшет емес. Бұлның өзінің бір бағыты бар, короче. Z Fold деген Z версиясы. Енді Samsung-тың енді бұл ашылған бір жаңа нарық қой енді. Яғни айтқан кезде әр жыл сайын шыққан кезде бұл кісілер әртүрлі бір жаңалық ойлап табу керек, соның ішінде бұл тапқан жаңалықтары осы енді. Енді біз енді байқаған плюстарымыз бен минустарын айттық, бағана біз байқағанша біздің әрбір бір плюсын айтқан кезде бірақ мынандай минус бар. Яғни айтқан кезде таяқтың екі ұшы бар дейді ғой. Сөздің ішінде бір жағынан сіздер плюс байқап тұрасыздар, керемет болып көрініп тұрады, бірақ артында бір минусы болады. Сондықтан да кез келген нәрсе идеалды емес. Біздің мақсат енді технообзор ретінде, технообзорщик ретінде кез келген нәрсенің плюсі мен минусын сіздерге ашық айту. Қалай бар, солай көрсету. Мінекей біз солай айттық деп ойлаймын, сіздердің көңіліңізден шықты деп ойлаймын. Құпия бір адам сенгісіз деген нәрсе жоқ. Сол бағанағы жұмыс істеу барысы, ойын ойнау барысында мен байқаған ең үлкен плюстар осы. Мінекей осы. Яғни айтқан кезде алғашқы қазақ тілді Z Fold 3 телефонына бір аптастап көріп, алған сезіммен сіздермен бөлістім. Яғни айтқан кезде кімдерге алу керек, кімдерге алмау керек деген секілді. Енді көбісі алмайтын шығар. Алатындар премиум класстағы ерекше дизайнерлер, енді сондай ерекше болып жүрген адамдар. Енді геймерлер ойын ойнау үшін алсаңыздар болады. Мен айтпаппын ғой. Бұл телефонда ойын ойнау барысын мен бірінші рет көрдім осы телефонда. Ойын ойнау барысында қызған жоқ. Мен PUBG-ді ойнадым, 5 сағат ойнадым. Қызған жоқ вообще.
өзім таңғалым, пайде бір жарты сағаттан кейін қыза бастайды деп. Или күн суық болған соң, бірақ күн суық далада ойнаған жоқ па, үйдің ішінде ойнадым ба. В общем, айтқан кезде бұл телефон мен өзім таңғалған, қызған жоқ. Или телефон жаңа болған соң ба, білмеймін енді. Тағы бір жылдан кейін тағы бір айтып көрерміз. Мен бір аптаның ішінде байқаған нәрсемді айттым. Мақтаған жоқпын деп ойлаймын, мен сонда айттым ғой. Сонымен мінекей, обзор бітті. Енді осы сияқты эксклюзив контент шығу үшін не істейміз? Лайк басып кетеміз. Осындай телефон қызықтырып жүрген досыңа жібер, немесе өзің осындай телефонға қызығатын, жалпы телефон алғысы келіп жүрген адамның достарыңа осы видеоны жібер. Жалпы қазақша контенттің дамуына үлес қос. Мен өзім оқырмандарға үлкен алғыс айтамын. YouTube-тағы, TikTok-тағы енді видеом шыққан сайын астына лайк басып, қолда, братан, давай, тоқтатпа, қазақша контент дамуына үлес қосып атсын деген секілді үлкен-үлкен қолдаулар жазып отыр. Ол кісілерге мен үлкен алғыс, рахмет барлықтарыңызға. Енді сондай сөздердің кейін біз үлкен мотивация аламыз. И біз жаңа видео түсірімізге бізге кәдімгідей шабыт береді да. Ол сәйкесінше сіздердің бір қызығы, сіздер активность көрсетесіздер ғой, яғни просмотр көп болады, лайк көп болады, комментарий көп болады. И мынандай сияқты Samsung деген сияқты үлкен компаниялар бізге обзор түсіруге осындай телефондарын беріп тұрады. Басында естеріңізде шығар, бізде қолымызда ешқандай компания телефон бермейді. Мінекей сізде біз болып осындай дәрежеге жетіп отыр. Сондықтан да сіздер лайк пен мана активностьтеріңізді аямаңыздар, белсенділіктеріңізді аямаңыздар. Біз осындай эксклюзив контент түсіруді тоқтатпаймыз. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар. Рахмет барлықтарыңызға.